Исәмесіз шершамбы яңалықлары білен эфирді Татарстан қабірлерінің кешкі шығарылышы, олар білен мен Люцияна Тфолина таныштырам. Бүгін біздің программада. Ярдам қолы сузаршақ. Эвакуациядан соң инде мақсус шындай пунктларда тұралар деп әйтерге керек. Бұл пунктларда инішіннан да азық түлікте керек. Курск өлкәсендә зыян күргән кешеләргә татарстанлылар ничек ярдәм итә? Рүзәл Шарипов репортажы. Татарстан умарталыкларына аю һөҗүм итә. Аннан кемнәр зыян күргән? Кылмагыннан 2 умартаны аударганы һәм андагы рида булмагач бухарига алып килгән инде. Балык бистәсе районындагы умарталыкта Илдар Сафиулында булып кайтты. Сынау артыннан сынау. Йөрәгем әрни прямо, йөрәгем әрни. Жылағатына. Нишин концлагер тұтқыны Вера Бакаева өз фотырына кіре олмай. Бұқақта тұлырақ Алия Сабирова. Бәле оғаш бошынан түгіл, кіші бошынан юриді татар. Инде икінші отнасын бүтін республика холқы бірден болып, Украина құралы кішілері хүжімінен зыян көрген Курск өлкәсі холқына ярдәм ите. Бүгін Қазаннан онда иң зур партия гуманитар рик ұзаттылар. Республика жетекшілігі тәкдімі білен ашылған есеп-хисап шотына холық оқша көшіруін дауам ите. Бүгін Рустамин Ханов өз хызмет хақының бірлішін шунда көшерірге болған. Хайрия ғамәліні дәулет органнары бошқа коллективлар қошыла башлады. Татарстанлыларының юрек жылысы білен жиған ярдәмі хақында Рузел Шарипов. Ярдәм Янәшә Республика хәрәкәтенең Вишневский урамында урнашкан гуманитар ярдәм җыю үзәге. Авыр тормыш хәлендә калган Курск халкы өчен бер атна буе тупланган кирәк-яракларны бүген машиналарга төяделәр. Озак саклана торган ризык, эчә торган су, дару, кием, салым җыелган. Татарстан халыгы бердәм булуын күрсәтте. Бөтенсе дә ярдәм итәләр, булышалар. Күбесенең туганлары шунда, шуна алар өчен киемнәр, ашамлыклар китәләр. Мында күнінә ким дегенде 20 кіші келем, бір отына ішінде тонны ярым әйбір кетірелер. Мында келушілерінің барысы да біз бет зұрға елі көбік шетте қала алмайбыз деп сөйлем. Хәр бір сіне бұл шабыз Курск үлкәсінден бізген әрсе керек бұл оны язып жіберділер. Біз шыл есімілік бойынша әшілейбіз. Қазанның Патрис Лумумбы урамындағы өзәкке күн көріш техникасын көпіләп алып келгеннәр. Үш суытқыш, микродолқынлы 5 мүшіні үк машиналарына түйілер. Мұнда 3 тонныға яқын товар кетіргенлер. Студентларда кетіреймі, вузларда оқыған кетірелер. Шақси ішмәкерлер міне багажникларын тұтырып, керек яраклар алып келген кішілер бар. Әбі бабайларда міне пенсия ішінде болған кетірелер енді. Алар енді анда бірер пакет кетірген кішілер де бар. Бұндай ауыр шақта енді бірден болып, бірге болып. Шушы ауырақланы бірге кешіреге керек. Мін әлмәтінің ешілер өзәгі жиңу волонтерлары штабында 5 тонны шетірған су, дистәліген тонны азық түлік, кейім салым тұпланған. Район башлығы Тимур Нұғманов ұлышлығы білен су ұтқыш қам генераторлар әзірленген. Үлкен ештегі кішілер, олар түлілер исәнлік саулық біздің егітләрі бізге, шулай ұқ Курскта яшәуші, көршілері бізге. Бүтінсі сұрылар нәрсе тоғын кетірейік. Эту микроволновку нам привез подросток с тети с поселка Новый. Ярдәм итү умтылышы Ярышалы Тукай районы халкында берләштерде. Бу эшкә республика буенча йөзләгән волонтер җәлеп ителгән. Районнардан йөкне Казанга алып килеп төрләргә бүләләр. Башкаладан Курскига 1200 чакрым. Бу 2 көнлек юл дигән сүз. Гуманитар карауанны ТНВ каналының 7 дни иҗат төркеме озата барачак. Алар җыелган әйберне халыкка таратуны, аның никадәр кирәк булуын алдагы көннәрдә үз репортажларында күрсәтәчәк. Первый раз. Гуманитар йөкне беренче тапкыр илтән, дулкынландыра өчен ки син бөтен республика туплаган ярдәмне илтәсең. Барысын түкми шәшми тапшырырга тырышабыз. Сроки во все уложимся. Татарстан район шәһәрләрендә 60 тоннадан артык кирәк-ярак тупланган. Барысы да менә шушы 3 йөк машинасына төялгән. Алар инде бүген юлга кузгалачак, ә инде җомга Курск өлкәсенә барып җитәргә тиешләр. Бүген Рөстәм Миңнеханов Курск өлкәсе халкына хезмәт хакының берлешен күчергән. Аңа рәисенең хакимияте, Дәүләт Советы, министрлык вәкилләре кушыла. Алар зыян күргән ватандашларга ярдәм итү өчен үзләренең бер көнлек акчасын бирергә була. ТНВ каналы хезмәткәрләре дә бүген хезмәт хакының бер өлешен шул счетка күчерде. Россиядә халық һәр вакыт бер-берсенә ярдәм итеп яшәде. Бергә булыйк. Авыр чакта безнең игътибарга мохтаҗ кешеләргә ярдәм итик дигән Рөстәм Миңнеханов.
сегодня Раис Республики Татарстан перечислил. Бүгін Татарстан Раисы керек ерақ олар үшін қызмет хақының бір үлішін фондқа көшірді. Оннары бұй зығы әмәлге Дәулет Советі, Министерлер Кабинеті, әм Раис Хакимияті де қушылды. Жұмға Курскиға ердемнің тоғын бір үлішін жіберген етлейбіз. Хазір ондағы қолық іше тұрған су, балар, әм үлкенлер үшін гигиена керек ерақларына мұқтаж, түзіліш материалары бек керек. Курск халқына бұлышырға тілеушілер үшін республикада мақсус шот ашық. Оның реквизитлары экранда, ердемні QR-код ошада жіберге бола, оқшаны юллаған вақытта «Помощь жителям Курской области» деп язырға керек. Рузель Шарипов, Рәмзіл Ғарипов, Яңғасыр каналы. СВО-дағы егітлерге, Донбасс түбәкләрінде шөшілерге дойми ердем еткен 94 яшлік Вера Бакаева бүгін өзі ердемге мұқтаж. Бек Отан соғышы елларында дұшман концлагерларын кешкен ветеранның фатырынан енесі бірден-бір ұнығы қуып шығарған. Бұл халден тоныш болған көршілері, дұстлары һәм волонтерлар бізге мүрәжәғат етті. Олар ғойледе ғоуға бір ел ілік бошланды дей. Вера Бакаева яңа ел каникулларында үйінен кете, онлары шақси пансионатта еши. Оннан қойтқаш фатырына кіре олмай. Шетіріклеміз әлі қоқында Олея Сабирова репортажы. Вергердің все хорошо? Все хорошо? Әлігі кадрларда концлагер тұтқыны Вера Бакаева. Хәлі оқшы деп жауап берседі, көзлері мұңсу көріне. Болашақта құтышқыш оқиғалар кешірген ветеран 94 яшында қобат тұрмыш сынауын өтерге мәжбүр. Әлігі ұртта Вера Бакаева 1974 елдан ярты ғасыр ешеген. Сұңғы топыр көршілері дүшен бікінне оның подъезда елап отырғанын көрген. Ұнығы фатырының изоқларын алыштырып, оны үйіне кіртмеген дейлер. Четверін мен көрдім мұнда. Қарам ұтырам етім, четверіне және мені кіртмелер мұнда дегі бір. Жей бошында Вера ханым пансионатқа кеткен болам. Шынан қойтқаш үйіне кіре олмай. Оның үшін бүгін барыннан бігірек көршілері бұршыла. Ну, в дождик бабушку выгнать на улицу и не пустить домой. У меня такое в голове не укладывается. Біздің жат түркімі Вера Бакаеваны йоқшы білем. Оның елзмышы турында бірнеше тапқы репортаж түшірген бор. Ол бірден бір йоқын күшісім, қадірлі ұнығы турында көп сейлеген еді. Собы шоқта етім қолған Дмитрийні өзі тәрбиелеп өстірген бола. Не один единственный на свете, он учится в военной академии на четвертом курсе в Ленинграде. Он вот вчера ко мне звонил, подарочек мне принес. Егіт қозанға қойтқаш мүнәсәбәтләрі кескін өзгәрді де көршілері. Әбесінің фолтырын бөлек етіп өзіне көшірткен деп сөйлейлер. Енесі ғынварда Дмитрийнің қиырсытуына зорланып, Вера Бакаева үйінден шығып кете. Бұл хәл социал шелтерлерде шоу-шу ұятқан еді. Жүрегім әрді прямо, жүрегім әрді. Жылағатына. Ну, нәрсеге кіртмеген болғаны. Ол бит аның әйбірісін ашамай. Квартира нейіне постеліне ятмай. Фотырда олар дүртеу ешеген Вера ханым ұнығы оның хотыны білен боласы. Бізге бүгін ішікні ошушы болмады. Әлігі мәселеге ошықлық күрті үшін біз Совет районы хакимиетін әмірі жағат еттік. Оларға Дмитрий оңлатман берген болам. Енәсеттігі фотырда қазір ремонт бара, шуңа әбесі үшін башқаны арендылаған, үш біткеш иге қойташақ деген. Бүгін тұра бік матур квартирада, ол квартирына арендыға алған ұнығы. Поэтому мен бүгінгі күнге социальный работниклар біле, волонтерлар біле, все время илімтеде. Бұл қатлаулы мәселеде әліге жауапсыз бір сұрау бар. Вера Бакаева фатырын кері өзіне қайтара алама. Мұның үшін нәрсешілерге керек. Бірінші ширатта ветеран қол қойған документті үйрену зарур дейді юрист. Может быть, если она это делала под давлением, она может это оспорить. Документта язылғандарыны қорарға керек. Фатырны бөлек етіп рәсмиләштіргенде Вера Бакаеваға басым ясамағандар ма? Ёлған юл белән қол қойдырған болсалар, оңа полиция қызметкерлеріне, прокуратураға, судқа мүрәжәғат итәргә керек. Ул бу фатырда тіркелгенме, юқмы икәне дә мөһим. Біз бұл мәселеге халық мәнфәғәтін қойғыртырға тиешле жетекшілер һәм хуқуқ органнары иғтибар итәр дип ышанабыз. Әби суд юлын таптап йөрер яшьтә түгел инде. Олия Сабирова, Данил Филатов, Яңағасыр каналы. Бүгін Менделеевский районында Шимбет түнінде ауда келіп шыққан фажиғаның қой бір нішкеліклері белгілі болды. Текшірушілер соқсызлық пен кіші өліміне кетіру мәддесі бойынша жинайет іші қозғатты. Олар шуны ашықлаған. Камай ауылы тересінде бір ир кішіні отып өтірелер. Ол законсыз ауға шыққан иратлар түркімінде бола. Отып өтірілген пішінің итін ішкерткен уақытта олар машина тауышы ішіте, бұл полиция деп ойлап, қуақлар орасына кіріп қошқанлар. Машинада ісі бошқа оушылар отырған бола, оларының бірсі қуақлар орасында пши бар деп шунда ота.
Ночью 9 августа группа местных жителей, занимавшихся незаконной охотой, разделывала в поле застреленного ими лося. Машинада отыручыларының бірсі тепловизордан көреп, куақлар арасында қошып отыра тұрған кішілеріне пыши деп ойлай, һәм карабиннан екі тапқыр ата. Нәтижеде 60 яшлік иратының ғұмыры үзілі. Тикшерушілер соқсызлық білен кіші өліміне кетіру мәддесі бойынша жинаят шашты. Татарстанның бірнеше районында аюлар умарталықларға хүжім еткен. Балық бестесі һәм әгерче дә шундый хәл күзәтелә. Нәк бал җыя торган вакытта көтелмәгән зыян килде дип борчыла умарташылар. Белешкә фикеренчә, аю үзенә ризык җитмәгәнгә бал эзләп килә. Урманда гөмбе җыючыларга да сак булырга кирәк. Аюны берничек тә куркытып булмый. Оларны отарға да ярамай. Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитетында әйтүләренчә, бу хайван кызыл китапка кертелгән. Ою ояк басқан умарталықларда Илдар Сафиулин болып қайтты. Оюның бал ярату әкиетлерді әйтілген сөзгіне түгіл, шынлықта да шулай. Міне балық бестесі урманында орнашқан әлгі умарталық қағына ою бірнеше күн ішінде 3 тапқыр келіп кірген. Дұрыс, ою үшін бал ол төп туқлану шарасы түгіл, ғадетте олар жилек жемешлер ашы деп әйтелер, шулайда балдан баш тартмайлар. Урман хужасын алған оюны бір нәрседе қорқытмай. Шулайда білгішлер әйтуінше ол зор техникалардан шүрді деп әйтелер. Қазір міне оннан сақлану үшін бірге мақсус шундай тракторны кетіріп қойғанлар. Құймабиынан 2 шумартан аударған ехәм, ондағына рейд алмағаш, бұқырыға ол келген енді. Илдар Әлмиев әлег аланда 3 жылға яқын умарташылық білен шығырләне, бірнеше кінілік тұздырып атылған ұяларға тұтап болғаш, айу ергеніне ұшанып та жетмеген едімдей. Бір кінні ертқышыны өз көзлері білен көріп шақ қатқан. 50 ұяның ұнысы ішке ярақсыз. Мадди зиянның көлемі яқынша 10 мың сом тересі. Яры әлі бал қыртлары исен. Балық бестесі орманшылығының башқа умарталықларында да балға айу елешкен. Сонда соң енді біз қойдық электропастух ретегіне. Шыннан көрінгені жоқ деп айдырын. Электропастық күнген күнін кішпілі әтіға 8 әмінген едім. Орманға кіріп келгенде менің алдан айы бастыра едімді. Қышқыртқанға ықтивал етмеді. Отларын яндырып, сигналға көріп басастын, орманға кіріп кетті. Әгерзер айнының Пілеміш ауыл янында орнашқан Михайловлар умарталығына да айу келген. Ғымымен бұр айында 20-ге яқын айу бар деп есеплене. Бірсінің ергені видеокамераға үлеккен. Сынғы 5 жылда урман хужасы берді еш қунақ болады умарташы. Медведи побыли на нашей пасеке, они разрыли гулей. Түнлә радио эшли, яқтырткышлар яна, аю мында кіші бар екен деп ойлап кірме. Өзіміз мында қунақ алсақ, сізге һәм яқын келме. Аю бик хайлакар. Аюны қорқытуның тағын бір ұсулы шартлатқышлар ырғытуды тәжірибелі умарташы. Тек ош аюға бір нәрсе де кирте бола алмай. Медведь это опаснейший зверь. Аю ол бик сезгір ерткіш, қызыл китапқа кіртілген. Оны көрген ұшырақта өзігіз білен мылтық болса ота көрмегіз. Білгішлер аюлардан сақлану үшін умарталықларыны электр киртелері білен уратып алырға кеңеш ете. Ерткіш зиян кетірген ұшырақта дәулеттен мадди ярдәм қоралмаған дейлар. Біздің көрші регионларда өтінде көп кіне пожарлар болды. Олар көбісі мұнда келді. Олай іш районда көп іштілді ұшырақлар күзден, яздан. Еш болмаса да, елына бір-екі айу кірген сөздер іштілі. Бұл Татарстанда бірінші тапқыр айуны июн айында Буар районында көргенлер еді, олы видеокамераға іліккен. Менделеевск районында гүмбе жеушілер қоршына айу келіп шыққан. Онда халыққа орманға бармасқа кеңеш еткенлер. 10 елілік құқмарада айу кішіге ташыланған еді. Білгішлер фикірінше, қазір ертқышлар тұқ шуңа өзлерін тыныш тұталар. Айу 1995 жылда Татарстанның қызыл китабына кіртілген. Ол шақта республикада небары 10-ға яқын ертқыш болса, қазір олардың саны 80-ге жеткен. Более конкретные цифры нам нужны по численности для того, чтобы... Күрән аюларыны Татарстандағы қызыл китаптан алу планлаштырыла. Біз қазір олардың түгел санын ашықлау білен шығылленәбіз. Шыннан шығып алдағы ау сезонында тиешлі қарарлар қабыл етілешек. Әгерже Мамадыш һәм Соба орманларында аюлар еш ұшырай. Әгерде табиғатта ергенде қошығызға ерткіш келіп шықса, тыныш болырға һәм аюның көзіне қорамасқа кеңеш ете білгішілер. Қошырға яки аюға орқа білен бұрылырға ярамай. Ә ең мұхиме өзіңіне орманда ермеуін қайырлы. Балық бестесі районынан Илдар Сафиулин, Алмаз Зияттинов, Яңа ғасыр каналы. Өзіңізді бір шыған мәселе есе қызықлы хабарыңыз бар екен, сіз бізге жеткере аласыз. Редакцияда мұның үшін мақсус номер бар. Хабарларына тәулік әйленесі қабыл етебіз. Язма қалдыру үшін номер 8987-420-0101 ол экранда көрсетілген.
Қозанда миллениум көпірішетіне тоушыны ета тұрған экраннар орнаштыра бошладылар. Йоңасавин районы яғынан 730 метрлі конструкция қояшақлар. Олар миллениум көпірінен Кремльге ошылған монзараны қоплаяшақ. Шәһәрнің моторлығын көріп болмай деп зорланушылар да бар. Бошқала мэриясында әйтулерінші, бұл бошқойыл болмағанлықтан көрілген шора. Миллениум оша күн сайын 50 мін машина оза. Бердегі тоуш дәрежесі 80 децибелға жете, ә норма бойынша 50-ден артырға тиіш түгіл. Мақсус экраннар оны кеметірге мүмкінлік берешек. Бұл қойылында республикада 9835 бола яңа мәктепке барашақ. Түзілі отырған биналар шуның қадар орынға есепленген. 1 сентябрьге 8 яңа мәктеп һәм 2 үстеме корпус ашыла. Мәктеплерде түзу үшләрі тәмамлану алдында. Яңа оқу йортларының бірсі М14 микрорайонында орнашқан. Бердесовқа бастырыла тұрған 1 һәм күтіп алынған мәктеп ол. Яңа оқу йылына әзірліктің ни дәрежедә икәнен Гүлназ Сәйфетдинова күреп кайтты. Безнең гаилә мәктәбебез 94%-ка әзер. Һәр көнне без монда булабыз. Без китәбез, укытучылар китәләр, администрация китә, тагы да күбрәк ата-аналар, балалар китәләр. Яшь гаиләләр яшәүче микрорайонда гаилә елында гаилә дип аталган яңа мәктәп ачылачак. 1224 балага исәпләнгән бинаны төзеп бетереп яталар. Дөрес, әле эшендә дә, территориядә дә эш кайный. Әмма төзүчеләр 2 атнада төзелешне тәмамларга ышандыра. Мәктәпне имә икенче гаилә дип хисаплыйбыз. Семьеведение курсы башлана 10-нчы классларда. Безнең менә ата-аналар бу мәктәптә кунак булып кына килергә тиеш түгел. Әмма менә әйтәләр бит, участник образовательного процесса. Менә ата-аналар безнең участники образовательного процесса бу мәктәптә. Бүген микрорайонда 2500 кеше яши, яңа торак күп төзелә. Якын арада берничә йортны кулланылышка тапшыргач, халкы 1500 артачак. Ә киләсе елларда тагын 14 өй сафка бастырылырга тиеш. Ул чакта биредә яшәүчеләр 12000 артачак. Хәзергә мәктәпкә әти-әниләрдән җиде эзләп гариза килгән балаларын шушында укытырга теләге булганнарына ай ахырына кадәр кабул итәләр. Әлеге микрорайоннан гына түгел, Лоиш районы Мирный Борисково бистәсе РКБ тирәсендә торучылар да мөрәҗәгать итә. У нас есть семьи, которые многодетные и все. Безгә килүчеләр арасында күп балалы гаиләләр бар. Алар бөтен балаларын шушында күчерде. Эшкә килүче хезмәткәрләрнең дә ул кызлары шушында укыячак. Бүген 68 укытучы тупланган, математика, физика, информатика фәннәреннән башлангыч сыйныф мөгаллимнәре кирәк. Мәктәп күп профилле. 1-нче тапкыр 5-нче сыйныфтан ук педагогик сыйныфта ачылачак. Бөтен Россия Федерациядан укытучыларына чакырабыз без мәктәпкә эшләргә. Менә безнең Ульяновск шәһәреннән бер укытучы килде, Самара шәһәреннән бер укытучы килде. Республикада яңа оқу йылына 11 мәктәп төзелә, иң зурлары 1500 оқушыга исәпләнгән. Алар Лайышның Усады бистәсендә һәм Казанда. 1200 урынлык 4 мәктәпнең икесе Казанда, берсе Яршалы һәм Биектау районында төзелә. Мәктәпләрнең төзелүе бөтенләй ул Министерство образования и науки теләге буенча министрлыкларын бергә сөйләшкәндә инде теге Минэкономиканың безнең кары инде потребность монда мәктәп кирәкме юкмы дигән мәсьәлә инде. Шул аннан соң инде килеп чыга программа буенча бу самый напряженный интенсивный урыннар инде. Көбесенчә инде Казан агломерациясы. Мәктәпләрнең 7-се мәгариф илкүләм проекты буенча төзелә. Уку йортларының проектлары төрле, әйтик, Усат бистәсендәгесе бассейнсыз булачак, Веснатора комплексындагы белем бирү йортында ул бар. Яңа мәктәпләрдән тыш булган биналарга 3 өстәмә корпус сафка басачак. Гөлназ Сәйфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Республиканың актив яшьләре ташламалы шартларда фатир алу мөмкинлегенә ия. Яшьләр эшләре министрлыгы студентлар лигасы белән берлектә 35 яшькә кадәрге егет-кызларны конкурста катнашырга чакыра. Гаризаларны 6 октябрьгә кадәр кабул итәләр. Төп таләпләр иҗтимагый эшчәнлек алып бару һәм Татарстанда теркәлгән булу. Конкурста җиңүчеләргә ипотеканы 7% белән алу мөмкинлеге бирелә. Быйыл 49 егет-кыз шуны ташлама белән Казанның Салават күпер торак комплексында һәм республика районнарында фатир алачак. Җиңүчеләрне киләсе елның гыйнварында игълан итәләр. Мин үзем 22 елында конкурста катнаштым инде. 24 елда үземнең фатирымны җиңүче буларак алдым. Үз квартирамны алу минем өчен бик шатлыклы һәм горурлы әйбер дип
Әйтәсім келәшін ке, өз фатирың болу, ол айрым бір сиеніш. Қозаның авиация техник күлеті яңа оқу елына әзірләне. Студентларының қобыл өту кампаниясы иртәгә тәмамланашақ. Бұл конкурсына барысы да өте алмаған, шынки бір урынға 8 кіші дәғі вақыла. Уқырға тіләушілерінің соны ортуы, Қозан авиация предприятиелерінде ішшілер жетмеуге бейлі. Заводларға слесар жеуші хам іртіп ябыштырушылар керек. Бұл күлетті 10-шы елін ресурс өзегі шілей. Мұнда нәқшіл ғынерлерге еретелер хам үстеме оқыталар. Мы можем обратить внимание, что это действующие станки, которые есть на наших базовых реальных предприятиях. Қозан авиация техник күлетіндегі мақсус роботлашқан станок ердемінде студентлар іретіп ябыштырырға, металдан түрлі үшленмелер ясарға үйрене, теория хэм практик көнікмелер олалар. Мұндай оқыту программасы 2015 елдан ғамелді. Ресурс сүзегі Татарстанда хүнери білім беруіні үстіру программасы негізінде ішлей. Ресурсный центр он создавался уже с поддержкой наших базовых предприятий. Ресурс үзеге Қозан ұйышмалары ярдамы білен болдырылды. Мақсус жиһазлар сатып алдылар. Оларны сыныф бөлмелерінде орнаштырдық. Біз мұнда үйреткен хүнерлерінің барысы да заводта хызмет қойғанда керек болашақ. Мұнда слесарилар роботлаштырылған станок операторларын әзірлейлер. Үшінші курстан студентлар енді ішлей башлай. Негізде Қозанның вертолет һәм авиация заводларына шулай оқ моторлар түзу жетіштіру бірлешмесі кебік предприятиелерге баралар. Бұйыл оқырға күрушілер арасында конкурс зур. Бір урынға 3-тен алып 8 кішіге қадар дәғуе қыла. Каждого абитуриента этого нынешнего набора. Биыл оқырға кірген егіт һәм қызларға Қозан ұйышмалары іш тәқдим еттейінде алар білән мақсатчан оқыту үшін келешулер түзірген ниетлейлер. 15 мың сумға қадар стипендия түләнәшәк. Оқыған вақытта алар бұл предприятиелерді ішлей алашақ. Мұнда шулай оқ башқа үстеме хүнер үзләштірерге теләушілер де білім ала. Олар мәшғүллік үзегіннен келе. Заводларда хызмет қойышыларының да яңа хүнерлі болу мүмкінлігі бар. Мәселен, үш ай оқып роботлашқан станок операторы білгішлігін алып була. Иртегі қобыл өйту кампаниясының үші түгелліні бұйыл Қозан авиация техник күлетінде 425 кіші бұшлай білім олашақ. Прием идет очень активно. Қобыл өйту кампаниясы бұйыл бік ұңышлы ұзды. Бүгінде оқушылар көпіліп келе документлар топшыралар. Олар Қозан ұйышмаларында шілерге тілей. Абитуриентларының ертісі башқа шәһәрлерден ирак күнчығыштан келушілерде бар. Ранель Гатин Қозаннан слесар хүнерін өзләштірешек. Друзья сказали, что хорошая профессия. Бүгін әлігі хүнерінің бик керекле болуын дусларым да айтты. Самолетлар білен кішкенеден қызықсынам. Шуңа бұл үнелішті білім оларға тілейм. Бабушка работала долгое время на вертолетном заводе. Біздің әби ұзақ йыллар Қозан вертолет заводында ішледі. Улыбыз да оның юлын дәвам итер деп ышанам. Хәзер яшьләрнең сайлау мөмкинлеге зур, тәкъдимнәр дә яхшы. Бұйыл Қозан авиация заводы ресурс үзегі білен бірлікте 100 оқушы білен келешу түзей, оларыны мақсатчан программы бойынша оқытышақлар. Сұңғы 2 елда республикада үрші хүнерлерге ихтияш ортты. Шуңа көре береді егіт қызларыны еш профессионалар стандарты бойынша үйретелер. Ләні Бәхтиева, Альбина Минаева, Яңаға Сыр каналы. 6 сентябрда Қозанда Қолығыра кино фестивалі ашыла. Бұл ол 20-ші топқыр өткерілі, әм Олтын Мүнбер деп аталашақ. Фестивалінің үлікігі есімін олыны ұйыштырушылар қиблабызға қойту деп соны. Конкурс программасына 27 елден 51 фильм кіртілген. Бұл ғойлі айыл оңайынан әлігі темаға қоғылышлы картиналар көбірек болашақ. Татарстанның кино тормағына 100 ел бұла. Оңа боғышлап тулы метражлы ғам документал фильмнер әзірлене. Милли номинацияға 11 картинаны кірткеннер. Бұл бізнің фильмнардан Зүлфет Хаким әсері бойынша түшірілген Тілсіз көкі ғам режиссер Салават Визеевнің Ошиқлар тауы картинасы болашақ. Бұл томашашылар фильм қорарға түлеп кірірге тиеш бұла. Бұл көп мүкші келесін білу ғам орынларыны олдан әзірлеу үшін керекті ұйыштырушылар. Регистрация сіз қолдырсақ, біздің ел сайын шүнде бір-екі фильм бола, бік көп күші келі. Мысал үшін әйтем, Ибн Фадлан фильміна мін күшіге яқын күші келді. Тарлан фильмі 300 алын оштық біз мұна ел сайын шүнде ситуация бола. Хәм аны шүнде шулық минутта қалиту бік оңайсыз. Бұл конкурсқа Иран, Түркия, Хиндстан, Сенегал, Қытай, Мисыр, Ғирак, Қазақстан кебік елдерден фильмдер жібергеннер. Бұл бірінші топқыр Куба, Йемен, Малайзия һәм Мавританиядан қатнашалар. Будут представлены 10 фильмов. Біз 10 фильм тәғдим етеміз. Шуларының икісі конкурстан тыш программаға кіртілген. Бұл Смуглянка картинасы һәм японнар белән бергәлікте түшірілген Канакра фильмі. Ол шын барлықтағы оқиғаларға негізленген. Основаны на реальных событиях. Әліге шынды хабарлары да рекламадан соңыра Шакиров қоға тұрышы тұрында мәғлімен жеткірір. Әмін сіздіңлен сау болашам.
Исәнмісіз? Сізнің білен сүйеді, мен Рәуіш Шакиров. Келесі тәулікте Татарстанда яңғырлар тұқтамы ешақ. Дүния күн батышта хова ағымлары еңтісінде температура фоны төбенеге. Әхәзір толырақ. Яндекс Погода сервисі мәғлүметі бойынша, Балтай, Шешіл, Үзен, Бейіктау шәхірлерінде алмашын ұшан бұлытлы хова. Йом тұшым күтілі. Күндіз температура плюс 17, түнлі плюс 12-13 градус жылы. Тәтіш, Қойбыш, Қамшупірілді ойыз ұшан бұлытлы хова. Йоңғыр яуашақ. Күндіз 17-18, түнлі 11-13 градус жылы. Ширмішен, Йоңа Шишме, Хамаманышта ойыз ұшан бұлытлы хова. Йоңғырлар фаразлана. Күндіз температура 17-18, түнлі 12-13 градус жылы. Йоршалы, Менделеевс, Хамизеледе олмашын ұшан бұлытлы хова. Йоң түшім. Температура яқынша 17-18, түнлі 12-13 градус жылы. Ознақай, Урусу, Хамлиногорскіда олмашын ұшан бұлытлы хова. Барлық районларда да йоңғыр. Күндіз 16-18, түнлі 12-13 градус жылы. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә шулай ук яңгырлы һәм температураның түбәнәе күтеле. Зиядә көндез 17 төнле 13 градус җылы. Аязучан болытлы һава булачак. Яңгырлар фаразлана. Булгарда көндез 18 градус төнле 13 градуска кадәр якын. Алмашынучан болытлы һава. Яңгыр күтеле. Алабугада температура көндез 18 градус төнле 13 градус җылы. Монда да аязучан болытлы һава булачак. Яңгырлар вакыты әйтәләр. Қазанда алмашын ұшан бұлытлы яғым түшім. Күндіз 17, түнлі 13 градус жылы болашақ. Атмосфера басымы түркіміш бағынасын 747 мм тәшкілей тәшек. Жел түнья күн батыштан секундына 5 метрдан артық. Дымылық 67%. Жерінің манеткары тыныш. Әлі әмнәшілар, сіздің білен студияда мен Рәуіш Шакиров еді. Біздің білен қалығыз.